армысыз боксер қауым, біздің бүгінгі қонағымыз WBO тұжымы бойынша Қытай, WBC тұжымы бойынша Азия чемпионы, қазақ жауынгер лақабатымен танымал қандасымыз Елшат Нығматуллаұлы. Елшат, тарихи отанымызға қош келдіңіз. Көңілгейіңіз қалай? Ең бірше тасымына кеп, кәсіпқой боксерді өзімдің бірінші жарысымды өткіздім. Қарасам жаман емес, залға қарап жатқан қазақтар көп басымдық. Енді өз жерінде енді. Әрине, қазақтар басым түседі дегендей. Қарасам маңайда қазақтар ой, барлығы қолдап-қолдап жатыр, рахмет барлықтарына. Жақында өткен жекпе-жегіңіз туралы айтатын болсақ, жалпы сізге белгіленген Фарид Алиев әзербайжандық жекпе-жекке шайқасқа бір сағат қалғанда жаңағы бас тартыпты сізбен жұдырықтасуға. Осы жаңалықты қалай қабылдадыңыз? Одан кейін Мардан Берікбаевпен шықтыңыз, иә, Астана Арланстағы. Сол жайында, жалпы жекпе-жек жайында айтып өтсеңіз. Ол енді рекордында ешқандай ұттырмаған мен сияқты, бірақ менің рекордымды тексермеген, зерттемегенде келді. Бірақ рекордымды жалпы бір командасымен бірге көрді. Енді әрине енді ол да бір елдің жақсы боксшы тумасы шығар. Енді ол жерде бұл жерге сыртқа келіп өзінің несін түсіргісі келмейді, бетбеделін түсіргісі келмейді, атын төмендеткісі келмейді дегендей. Сондықтан көрді де енді олар төте ойланып айтқан шығар. Мен боксшы болмайды, я болмаса басқалай ойлай келген шығар. Халықтың алдында өнер көрсетуге тура келді. Бірінші халыққа ол ұшу керек, жартек өзің өнеріңді үстемдеп алып шығуың керек, халыққа көрсету керек, кәсіпқой боксшы не екенін білдірту керек. Енді ол жерде ой болды, мен қазақтың болдым келмейді екен деп, мен қазақпын ол түспеймін деп неғылу келмейді. Енді ол жерде қорқақты көрсетуге емес, жайында өз қарсыласың біріншіден жартек кәсіпқой боксшы білдірту керек, екіншіден береке бірлік керек. Иә, біріншіден енді ол жалпы солай болып тура келді да. Енді дайындығым енді ойлану болды, енді сәл қобалжу, қалай қабасымен түсемін деп біраз нелей болды. Иә, көрермендердің өзі де. Иә, көрермендің өзінде ол алдында оның үстінде дайындалып болған. Қарсасы әзербайжандық қой, Елшаттың деп қандасымыз келіп жатыр, көреміз қызықтарын деп. Сіз туралы ғаламтор беттерінен, ақпарат көздерінен аса бір көп мағлұмат таба алмадық. Өзіңіз жайлы айтып өтсеңіз. Өзім енді Қытайдың тумасы, Қытайда Үшемек бар, соның Алтай деген облыс бар. Сол жерден 1994 жылы 1 ақпанда дүние есігін ашты. Қытайда болдық, Қытайда кәсіпқой боксте болдық. Әуесқой боксте көп уақыт болмадым, негізі кәсіпқой боксте болдым. Ши Қытайда болдым, негізі бер жағында болмадым. Кәсіпқой боксте біраз уақыт жекпе-жек өткіздім, 14 жекпе-жек өткіздім, бәрінде жеңіске жеттім. Алла шүкір, одан міне өз елімізге, өз туған отанымызға дегендей оралып жатырмыз. Мен өзімді бақыт сезіндім де бұл жерде. Неге? Не үшін дегенде, тәуелсіздік күні қандай? Біздің ең үлкен бақытымыз тәуелсіздік күнінде, соған арнаған. Мен негізі Әзербайжан түсінде мен қандай бір рухпен шығам деп ойладым да. Тәуелсіздік күнінде шығып бір микрофонды алып алып айғайлағым келді да. Әзербайжан жеңем деп мен келгем негізі. Бұл жерде және толықтаймын деп ойладым. Екінші жекпе-жегім болады Астанада, иә, Алматыда болады. Әрине енді Қазақстанда болғандықтан әрқашанда оған мен дайынмын деп ойлаймын. Кәсіпқой боксқа ауысқалы бері сізді біраз уақыт жеке өзіңіз жаттығып жүр деп естідік. Бірақ кеше өткен жекпе-жекте сіз Сағатбек Мұсаханов ағамыз алып шықты, иә, елімізге белгілі боксшылардың ұстазы. Жалпы қашаннан бері Сағатбек ағамен бірге жұмыс жасап жатырсыз? Өзімнің жарты екі алтын белдігімді негізі өзім тренерсіз алдым деп ойлаймын. Солай деп айта аламын да. Бір жарым жылдай өзім жалғыз жаттығып жасадым. Жалпы бәрін тер төктік. Боксерді зерттедім, видеодан болсын қарадым, жарты шетелдің боксерін зерттедім, қалай олар қалай жаттығып жасайды, тренерімен мысалы соларға еліктедім, соларға еліктеушілік таныттым. Мен соның арқасында шығар, бәлкім зерттеушіліктің арқасында, қарағанның арқасында шығар. Құлық түбіндегі бақа сияқты жатып, аспан қарап жата берсең ештеңе білмейсің ғой. Жан жағыңа маңайға жер салып қарау керек те олардың бәрін. Сол сияқты бәлкім соғанда өзім миыма сіңгенін бәрін алып шықтым деп ойлаймын майдан ішінде. Бірақ қиындар болды. Ол екі алтын белдікте оңайшылықпен келген жоқ маған. Қысқартып айта кетейін, бұл жерге Алматыға мамыр айында келдім. Сағатбек жартегі, Мұсаханов деген ұстаз жартегі, сырттайда есіп жүреміз, бұрын көрдім жартегі. Жанқош Тұрарып, Ардақ Назар ағаларымыз бар, бұрын тренері, жақсы тренер деп сырттан біліп жүреміз. Содан сол кісі өзіміз барып таныстық, білістік, соның артынан келе жаттығуда болдық. Екі айда жаттығуда болдым да, Қытайға қайтып кеттім, Қытайдан келдім ба, төте және де осы жерде қанат аға осылай алтыда жарыс болады, соған дайынсың ба деп, Аллаға шүкір дайындық жасады, осы жерге келдік. Қазақ баласына Қытай жерінде жұдырықтасқан қаншалықты қиын? Бір құмырсқаның ішінде бір құрт жүре алмайды ғой. Бірақ та біз енді ол жерде жәртегі Қытайда жалпы ел болып тұрып бар, соның бір біз азаматтардың бірі біз боламыз. Ол жерде бауырластар бар, қандастарымыз бар. Енді өзіміздің мықтылығымызды дәлелдеп және де
дінімізді ұмытпай, тілімізді ұмытпай, салт-дәстүрімізді ұмытпай, өз жерге барып, өзімізді сондай мықты ұстадық, өзіміздің қазақ екенімізді білдірттік оларға. Кім десе, мыналар қазақ ұлты дегенде білдірттік. Енді оларға барып айтпайсың ғой, Қытай ұлты, мен осы жерде Қытайда өмір сүремін, Қытаймын деп айтпайсың ғой ол жерде. Шықсақ та, мысалы, лақапатымызбенен жартым, өзім қазақ жауынгер деп шығардым, мысалы, кейбір балалар болады, мысалы, қазақ батыры деп шығады. Сол сияқты ол жалпы енді қиындау болады ма Қытайдың ішінде, бірақ мықтылықты оларға дәлелдеу керек те, біз мықтымыз, біз бақтырмыз. Біз айтамыз мысалы жәртегі бір отыра қалған кезде, біз қазақ деген біз міне тауда, сахарада өскен халық болатынбыз. Міне кезінде соғыс майдандарының бір ең бір моңғолдармен шайқасқан, Шыңғысханмен шайқасқан біз болатынбыз, темучиндармен деп оларға мойындатып айтамыз. Сонда таяқты болмаса зерттеңдер, көріңдер деп. Содан келе келе оларға айтады, мысалы бізді таныстырған кезде, жәрте бокс ашып жатқан кезде, каспо бокстарда жүрген кезде, додаларда жүргендер айтады. Бұлар деген таныстырғанда сыртынан айтады, бұл халық ерекше халық, жаңағы үлкен-үлкен кезінде мықты-мықты соғыстарда болған халық екен, осы-осы жалпы тарихын айтып келеді де. Өткенде бір берген сұхбаттарыңыздың бірінде қазақ промоушн қанат ағамыз басқаратын, сол келісімшартқа отырсам деп айтқан екенсіз. Қанат ағамен неге? Ол кісі бір бірегей батыр, еліміздің, жұртымыздың батыры. Ол кісіні сыйлау ретінде әрине неге шықпасқа. Бокстың отаны, бокстың меккесі Америка деп айтамыз. Берген бір сұхбаттарыңызда айтқан екеніңіз, Америкаға жол жүремін деп. Осы жағы қалай болып жатыр? 2016 жылдың аяқтарында мен Қытайдың жекпе-жегінде Қытай чемпионы болдым. Содан олар айтты, сені Америкаға жіберу керек, 3 ай жаттығуға тұрып келу керек деп. Жақсы дедім, визамның кесірінен болмай қалды. Уақыт бәрін дәлелдейді, уақыт бәрін шешеді. Уақыт өте келе бәрін көреміз, міне ақын-ақын жұмыстарымыз да келе жатыр, бірігіп келе жатырмыз. Міне қазақтың еліне келдім, жеріне келдім, жалпы өзімнің отаныма келдім. Алла жеткізсе мен өзім ойлаймын, Қытайдың көк туы қызыл туымен шықпасақ та көк туыды сол жақта желбірететін шығармын деп ойлаймын да сол. Қанат ағамыз да Қытайды бағындырып, осы кейін Қазақстанға оралды ғой. Сіздің де осындай жоспарларыңыз бар иә? Бізге негізі үлкен жақтан жол тастап кеткен сол кісіге қарап өстік, адамгершіліктің қалай болатынын, адамның қалай болатынын білдік, көптеген насихаттарынан білім алдық, өнеге алдық десек болады. Кәсіпқой бокста міне ақырын-ақырын бізде бағындырып жатырмыз. Жалпы өмірдегі үш қағидаңызды айтсаңыз. Өзімнің еліме оралып жатырмын, отаныма оралып жатырмын, өте қуаныштымын. Енді өзімнің енді алдыда бір үлкен бір жоспарларым бар, сол іске асса, жүзеге асса. Қысқа нұсқаға айтайын, Алла жеткізсе Вегаста болса бір 2 жылдың ішінде, Лас-Вегаста болса, қазақтың көк туын бір Лас-Вегасқа шаншысам деп ойлаймын. Міне мен қазақ деген жауынгер, міне деп көрсетсем деп өзімді көрсеткім келеді ол жерде. Үлкен бір солай бір арман мақсатым бар. Елшат, берген сұхбатыңызға алғысымызды білдіреміз. Жүрегі елім деп соққан сізде азаматтарымыз көп болсын, алар асуларыңыз көп болсын. Тек биік белестерден көрейік сізді. Алла жеткізсе, көп рахмет. Көп рахмет, өздеріңізге рахмет деп ойлаймын. Құрметті көрермен, осымен біздің бағдарламамыз тәмам. Жеңісті күндеріңіз көп болсын. Қайта жүздескенше аман сау болыңыздар. Бағдарламаның басты демеушісі Аврора компаниясы Акмасепт сауда белгісімен.